Сәлем балақай. Біздер бүгін математика сабағынан 27-ші тақырып ұзын, қысқа, кең, тар деген тақырыппен танысатын боламыз. Бұл жерден біздер шамалар арасындағы қатынасты анықтаймыз. Оқулыққа қарайтын болсақ, сурет берілген. Бұл суреттен не заттарды көріп тұрмыз? Бұл жерде бөлменің ішінде оқушылар және ата-аналар, мұғалім өздеріне киім және мектеп құралдарын таңдап жүр екен. Ал қане бұл жерде берілген мағынасы бойынша қарама-қарсы сөздерді қарайық. Ауыр, жеңіл, ұзын, қысқа, алыс, жақын, қымбат, арзан, қалың, жұқа, үлкен, кіші, биік, аласа, артық, кем деген қарама-қарсы сөздер берілген. Енді мұқият қарап отыратын болсақ, бұл жердегі сатушы алыста орналасқан, ал бұл әже мен апа жақын жерде орналасқан. Келесі, ағасының бойы ұзын, інісінің бойы қысқа. Келесі, бұл дәптер жұқа, ал қасында тұрған кітап бұл қалың. Осы сияқты мағынасы қарама-қарсы сөздерді құрастырсақ болады. Енді астында тапсырма берген. Сыныпта кімнің бойы сенен биік және сенен аласа? Сен оны қалай анықтадың? Біздер сыныптағы оқушылармен бойымызды жанында тұрып салыстыру арқылы анықтаймыз, қатар тұру арқылы анықтаймыз. Енді келесі тапсырма былай дейді. Заттарды ұзындығы және ені бойынша қалай салыстыруға болады? Геометриялық фигуралар дайында, оларды беттестіру және қатар қою арқылы салыстыр. Бұл жерде беттестіріп жатыр, яғни бірінің үстіне бірін қойды. Ал екінші суретте бұл қатар қойды. Қатар қою арқылы заттарды салыстырып жатыр. Бұл жерде қарайтын болсақ, бұл юбка ұзын, ал бұл жердегі юбка, яғни белдемше, қысқа. Бұл фигура ұзын және жалпақтау, ал бұл фигура жіңішке және қысқа. Кесінділердің әрбір жұбында неше бөлік барын сана. Бұл кесінділер ұзындығы бойынша бірдей ме? Кәне бірінші кесіндіні қарайық. Бұл 4 бөлікке берілген. Бұл екінші кесінді, бұл жерде де 4 бөлік, бірақ екеуінің ұзындығы бойынша екеуі екі түрлі. Бөлігі бойынша бірдей саны, ал ұзындығы бойынша әртүрлі. Бұл жердегі берілген кесінділерде сондай. Екі бөлік болғанмен екеуде ұзындықтары әртүрлі. Төртінші тапсырма. Берілген фигуралардан аппликация жаса. Әр түрінен неше фигура пайдаланғаныңды сана. Олардың санын салыстыр. Бұл жерде фигуралар берілген, олардың пішіні, көлемі, түсі әртүрлі. Енді осыда берілген фигуралар арқылы біздерге әртүрлі заттар құрастыруымыз қажет және әрбір құрастырған аппликациямызға қанша фигура қолданғанымызды есептеуіміз қажет екен. Бұны сен үйде және сыныпта орындай аласың. Осымен бүгінгі 27-ші сабаққа арналған тапсырмалар аяқталды. Тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Келесі сабақта кездескенше.